Сабақтың тақырыбы сан есім. Мақсатымыз мәтін мәзмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтарды құрастыру және оларға жауап беру. Түрлі жағдаяттарды, тілдік нормаларды сақтап сөйлеу. Сөйлемнен сөз таптарын, зат есім, сын есім, сан есім, етістіктерді табу. Сабақты бастамас бұрын ойын арқылы қазір пысықтап өтеміз. Мақсаты тез ойлауға, шапшаңдыққа баулу. Ойынның шарты өтілген сөз таптарына байланысты сұрақтар қою. Егер сұрақ дұрыс болса, иә деп жауап бересіңдер, ал дұрыс емес болса, жоқ деп жылдам жауап беру керек. Мысалы, сын есімнің сұрақтары қандай қай? Жақсы. Сан есімнің сұрақтары неше, нешінші, қаншама? 17 сан есім бе? Оқып отыр етістік пе? Етістіктен сұрақтары кім, не, ма? 200 етістік пе? Өткен сабақта біз сан есімді өткеміз. Сол сан есімді біз қайталап өтеміз. Сан есім заттың санын, ретін білдіреді. Оларға біз қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қоямыз. Мысалы, 5 кітап, 2 үй, 30 килограмм. Ал қазір біз дәптермен жұмыс жасаймыз. 27-ші жаттығуда мәтінді көшіріп жазасыңдар. Оның ішінен сан есімдерді табу. Және де олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын айту. Ал енді оқулықпен жұмыс жасаймыз. Оқулықтағы 26-ші жаттығуды ашайық. Бұл жаттығуда түйе мен түлкі ертегісін оқып, өз түсінгендеріңді мазмұндап беру және ертегінің мазмұнына байланысты бір-біріне сұрақ қойыңдар. Бұл ертегіде түйе мен түлкінің қайсының жауабы шындық, ал қайсының жалған екен? Сол сұраққа маған жауап беріңдер. Жақсы. Келесі тапсырма бізде шығармашылық үзіліс. Бұл тапсырмада жағдаяттарды оқып, сұрақтарға жауап беру. Бұнда балалардың әрекеті қандай болды? Бұлақ көзінің бітеліп қалуына кімдер кінәлі деп ойлайсыңдар? Жақсы. Ал қазір енді ойын кім тез ойлайды? Сендердің алдарында саны бар сөздер бар. Сол сөздердің шешуін тауып, 2-3 сөйлем құрастыру керек. Ал қане, қандай сөздер құрастыруға болады? Сан есімге байланысты. Күшік, 8 көз, 1 қазан. Жақсы. Ал енді осы сөздердің ішіне 2-3 сөйлем құрастырып көрейік. Мысалы, 9 құмалаққа қандай сөйлем құрастыруға болады? Немесе, 90 сөзіне және темекі деген сөзге сөйлем құрастыру. Ал енді қандай біздерде қасиетті сандар бар? Қане атап шығайықшы. 4, 3, 5, 7. Жақсы.
Осы сандар туралы не білетіндеріңді кәне ауызша айтып өте кетейік. Енді бүгінгі үй тапсырмамыз 29-ші жаттығу 81-ші бет ауызша дайындалып келу.